Видеодағы мопед жүргізушісі рұқсат етілмеген жолда жүрген азда екінші адамды мінгестіріп алған. Жол ережесін бұзғандар полиция қызметкерлерін көре сала аяқ киімдерін тастап қаша жөнелді. Ал 22 жастағы Ерболат Ошақбай ешкімнен қашпайды. Мопед жүргізушісінің екі дөңгелекті көлігін сатып алғанына жарты жылға жуықтаған. Мүлдем ереже бұзбаймын деген бозбала мопедтің көмегімен нанын тауып жүр. Алғаныма бұны 5-6 ай болды. Сол 5-6 айдың уақытысында оның бағасы сол кезде 400 мың еді. Алған себебім кішігірім өзіме жүріс тұрысыма, мен осы жақта студентпін, жүріс тұрысыма, жататын жеріме керекті ақша, соған 100% толықтай орындап жүрмін. Шілем түнде осындай отражать екеміз, жолдың оң жағымен айдаймыз, оң жақ қаласа мен ешқашан машинаны озып неғылмаймыз, шығып кетпейміз. Кейінгі кездері мопедтер мен скутерлердің қатысуымен орын алған жол көлік оқиғалары жиілеп, адам қазасына ұштасқан жағдайлар тіркелген. Жол апатының негізгі себептерінің бірі арнайы қорғаныс құралдарының болмауы, қарсы жолаққа шығу, бағдаршамның тыйым салу сигналына өту, белгіленген жасқа толмаған және жол қозғалысы ережелерін білмейтін адамдарды басқаруға жіберу, адам мінгестіру. Мопед дегенде оңай және еркін қозғалатын көлік түрін ойлаймыз, бірақ оны жүргізуге тек басқару қабілеті ғана емес, жол ережелерін де білу қажет. Себебі жол үстінде түрлі жағдайға ұшырауы мүмкін. Сол үшін жүргізуші куәлігі және арнайы қорғаныс құралдар талап етіледі. Ал мен сияқты куәлігі жоқ жандарға заң жүзінде мопед жүргізуге рұқсат жоқ. Жол жүрісі туралы заңға және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске көлік құралдарының жекелеген түрлерінің жүруін ұйымдастыру және жол қауіпсіздігін цифрландыру мәселелері бойынша заңнамалық түзетулер мәжілістің екінші оқылымында қабылданды. Енді мопедтер тіркеуден өтіп мемлекеттік нөмірді алуы қажет. Сонымен қатар мопед жүргізушілері А1 санатындағы жүргізуші куәлігін алып, жыл сайынғы техникалық байқаудан да өтуге тиіс. Негізгі заң жобасына сәйкес мопед жүргізушілері әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте көзделген баптарға сәйкес толық жауапкершілік. Шымкентте жыл басынан кәмелетке толмағандардың қатысуымен 286 жол көлік оқиғасы тіркелген. Оның ішінде 5 жасөспірім қаза тауып, ал 328 жасөспірім әртүрлі дене жарақаттарын алған. Мопед немесе электронды самокаттардың қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алуда. Есеп беру кезеңінде 20 жол көлік оқиғасында 6 адам қаза тауып, 14 адам дене жарақатын алған. Оларға қатысты 10913 әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылған. Жыл басынан бері Қазақстанда кәмелетке толмаған мопед жүргізушілерінің 154 жол көлік оқиғасы орын алған. Апат салдарынан 10 адам қаза тауып, 180 кәмелетке толмаған адам жарақат алған. Заң мопедшілерге жүргізуші куәлігін алуға емтиханнан өтуге біршама уақыт берді. Ал күзде полицейлер ортақ тәртіпке бағынбағандарға қарсы рейдке шығады. Айта кетейік, бұл норма мас күйде мопед қолданған жүргізушілер санын, мопедтер қатысуымен болатын жол көлік оқиғалары мен жарақат алу жағдайларын азайтуға бағытталған. Қазір заң жобасы сенат қаралымында. Профилактиканың өту мақсаты жаңағы бізде Шымкент қаласында мотокөлік жол көлік оқиғасы мотокөліктің қатысуымен болған жол көлік оқиғасы көптеп түсуде. Сол себепті бізде Шымкент қаласында мотокөлік жедел профилактикалық шарасы көп өтіп жатыр. Жол көлік оқиғасының бәрі дұрыс жол жүріс ережесін сақтамағаннан болады. Жол жүріс ережесін сақтап айдаса, ол ешқандай да бір жол көлік оқиғасына әкеп соқпайды. Және де ол жол көлік мопед құралын алып берерден алдын ата-аналарға ескерту. Балаларына біріншіден жол жүріс ережесін жақсылап түсіндірсін, оқытсын, содан кейін бар жолда сені тапсыруға мүмкіндік алады. Тәртіп сақшылары жүргізушілерді өз өмірімен қатар өзге жол қозғалысына қатысушылардың өмірі мен денсаулығына қауіп тудырмау үшін және мүліктеріне зиян келтірмеу мақсатында жолда жүру ережелер талаптарын қатаң сақтауға шақырады.